Біз бүгін наурыз көже жасаймыз. Етіміз пісіп жатыр. Күрішімізді жуып алдық, енді пісіреміз. Міне, күрішіміз пісті. Мен наурыз көжеге құрт көже қосамын. Соған енді ұн шаямын. Суымыз қайнап жатыр, енді ұн шаямыз. Мынау құрттың шайған ұнымыз бәрі қайнап пісті. Енді құртты еземіз. Наурыз көжені әр жерде әртүрлі жасайды. Мен осылай құрт та қосамын, сорпа да қосамын. Енді бәрін қосамыз. Етін, күрішін, мінекей, құртын қосамыз. Құрт мынау, езілген құрт, 2 ожау, 3 ожау. Енді сүт сорпадан. Жаңа ет асқан сорпа. Енді май қосамыз. Заманымыз майлы болсын, жайлы болсын деп май қосамыз 1 қасық. Енді сүт қосамыз, ақ мол болсын. Мінекей, наурыз көжеміз дайын. Бәрін салдық ішіне. Осылай істеңіздер наурыз көжені. Ешқандай қиындығы жоқ. Бәрі бар.